Рамазан айында Шиелі ауданда қос бірдей халал сертификатын иеленген қоғамдық тамақтану орны жұмысын бастады. Енді бұл асханалар Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының халал стандарт талаптарына сай қызмет көрсететін болады. Аудан тұрғыны Қасым Әділов халал асхана ашу идеясын былтыр іске асырыпты. Қазан айында қолға алған ісі алға басып, ғимаратты жалға алған. Кәсіпкер 15 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Бір мезетте 50 адамға дейін қызмет көрсетеді. Халал кафе болмағандықтан халал кафесін аштық. Қазақстанда діни басқармадан сертификат алдық. Екі ауысым істеген кезде 25-30 адам істеді. Карантинге байланысты Қазақстанда бір ауысым жұмыс істеп отыр. Таңнан кешке дейін енді 200 адам қабылдаймыз. Белес кафесі таңғы 9-дан түнгі 12-ге дейін жұмыс істейді. Рамазан айында тапсырысты тәулік бойы үйге жеткізу қызметі іске қосылған. Ал дәмді асханасының жұмысын бастағанына биыл 2-ші жыл. Халал сертификатын иеленген тамақтану орнында тұтынушылар саны артқан. Кәсіпкерліктің санында санитарлық эпидемиологиялық талаптар сақталған. Қазір 50 адамды қабылдай алады. Бұл жақта тұтынушылар көптеп келеді. Және де сұраныс та өте көп, жиі болады. Тағамдары өте дәмді. Клиенттердің көңілінен шығады. Санитарлық талаптардың барлығын сақтап жұмыс жасаймыз. Қос асхана есті ең алдымен тұтынушылар талғамынан шығуды мақсат еткен. Кәсіпкерлер болашақта жұмыс ауқымын кеңейтіп көрсетілетін қызмет сапасын арттыра түспек. Асқар Тәжиев, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.